Hey, баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Гевер Диас. Бүгін, достар, не болатынын біліп ма, достар? Бүгін, достар, Skyblock екінші бөлім, иә. Неге видео көп шықпай кетті? Өйткені оны айтпай ақ қояйын, маңызды шаруалар болып қалды. Кешірім сұраймын, енді көп күн видео шықпады. Ал, достар, лайктарын басып тіркелің. Ал біз бастаймыз ба? Бастаймыз. Менде не шыққанын білесіздер ма? Ана житель шықты, сосын бір аттар шықты, сосын үш тауық, екі не сиыр шықты. Сосын тағы бір үстіне қой шықты. Бұл керемет, достар. Лайктан тіркеліңіз, достар. Әлі бас тіркелмеген. Бұл, достар, не деп ойлатқан шығарсыздар? Бұл не, бұл не нәрсе деп жатқан шығарсыздар? Бұл, достар, әрине, иә, бұл мод фермасы. Бізге мод фермасы өте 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 қажет, достар. Мод фермасы өте өте қажет, достар. Мына щит қаяқтан алдым деп жатқан шығарсыздар. Зомби шықты. И одан железо, оны өлтірдім. Бір қанша? Екі железо, жоқ. Иә, екі железо берді. Екі зомби екі железо берді. Қуанып кеттім. Секіре алмай қаламын ба деп ойладым. Лайктарыңыз, тіркеліңдер. Біз мына от фермамызды сіздердің көргенше бітірейін деп шештім. И және сіздерге өзімнің заттарым, міне, достар, сіздерге дайындап қойған заттарым бар мына жақтарда. И енді осы. Ал бастаймыз енді мод фермамызды. Мод ферманың бірінші жанын салмай тұрып, бізге ей, осы қате салынып қалуы мүмкін. Опа деп аламыз. Мына щитті бар ғой, достар, алып тастайықшы, кедергі жасап жатыр. Осындай лодкалерді қойып алдым, достар. Бүйтеміз, достар, деп секіріп кетеміз да, мына бетіне қоямын. Үйреніп қалсаңыздар да болады. Мен 20 блок қалдым, достар, өйткені біз маған уровень керек. Уровень керек маған. Міне, келесі. Егер осы арттан дауыстар естіп жатсыздар, естіп жатқан болсаңыздар, кешірім сұраймын. Тыш. Ал, достар, біз кеттік, достар. Мына ферманы сіздердің көргенше жасайын. Достар, мына қараңыз, екі ат, бір иттер, достар. Екі лама, бір шошқа пайда болды енді. Білмеймін енді не болатынын. Мынаны салып бітемін дегенше әлі көп жануар пайда болатын шығар. Кім біледі. Екі, тоқта, тоқта, қазір тоқтаңдар. Үш, екі, үш. Үш блок қыла керек, достар. Енді бітіп қалмаса болды, достар, тасымыз. Тасымыз бітіп қалмаса болды. Бітпейтін шығар деп үміттенемін. Енді көп стак қылдыртып жасадым енді сіздер үшін. Үш-ақ стак қалды, мына құртылса үш-ақ стак қалады, достар. Тезірек енді лайктарыңызды тіркелің енді. Мод фермасын сіздер үшін уақытымды кетіріп жасаладым енді. Мод фермасы енді керек емес, керек, достар. Өйткені паук керек, сосын зомбидің еттері керек. Ой. Ал тез тез істеп тастайық. Қазір, достар. Бүйтеміз. Егер осы арттан дауыстар естіп жатсаңыздар, кешірім сұраймын. Достар, бағана булыжник тағылып қалмай ма? Бе, жаным келді, достар, жаным. Қайтан келіп, қайтан міндім. Ол нерв кетті. Нерв деген вообще қатты кетті ғой, достар. Нерв деген вообще қатты кетті, достар. Енді сондай болып тұр енді. Қолым жете ма? Жетпейді екен. Крыш просто крышасын жауып жаман көп тас кетеді екен. Менде сондай болып тұр. Мә. Мына жақта енді тағы да 3 стак бар енді. Таусылса енді тағы да астыға барып қайтамын. Мә. Ей! Йо! Кровать бар ма? Мә. Өлемін мен қазір. Бүйтеміз қазір, достар. Қоямыз да шығып кетеміз. Ана булыжникті ала алсам ғой. Ала алсам тіпті жақсы болар еді. Бүйтейікші. Достар, маған үргелу керек. Мынаны қазып. Ох, үргелдім. Енді осы жаққа қаталып тұрып қалу керек. Енді бізге су керек енді. Су құямыз. Шығып кетеміз. Шыға алмайды екенбіз. Шықтық. Шықтық ең басы. Шықтық. Мына жақтағы. Кеттік, достар, енді. Неге мына жаққа факел қойып қойғанын айтайын ба? Өйткені мыфтар пайда болмау үшін отырайықшы, тағы да түсіп кетпейік. Егер түсіп алсаңыздар, менің әдісімді, осы суға түсіп кетесіз ғой, менің әдісімді жасасаңыздар болады. Анан қазып. Ламбада қойылады ма? Жаман жауып келіп жатыр. Мат фермасы енді қиын болады енді. Крышасын өзін жабу қиын болады. Крышасы мейлі ғой. Ана астын салу, шеттерін салу деген просто көп кетеді. Бірақ стак қалды. Тағы да астыға барып қайтайыншы, өтінемін. Осы 2 стак жететін шығар. Жетті ме? Жетеді екен. Осы тағы да астыға барып қайтамын ғой деймін. Киркамды бұзып. Ей! Уф. Давай тез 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 істеп тастайық, видео созбай. Давайте бітеміз, достар. Монтаж жасайын да. Мынау біткенімді көрсете салайын, иә. Әйтпесе, достар, астыға барып қай видеоны. Ей, ей! Түсіп кете ма деп ойлап қалдым. Е, шошып кеттім. Мә, кәдімгідей шошып кеттім. Бізге енді екі шетін шабу керек. Тура келу үшін енді. Опа. Деп секіріп аламыз да. Бит, ей. Abi, әлі бар бізде блоктар. Бит, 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 бит. Осы астыға түсіп қайтамын ау деймін. Жетпей қала ма деп ой. Жетеді ау, жетеді, жетеді, достар. Bir мала жетеді екен. Еба. Жетті. Факелді өсіп, бірінші диванымызды алып кетейік. Диванымызды алып келіп, бірден зыту керек. Астыға. Жүгір. Қазір моқтар уже пайда болып бастайды. Кет, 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 кет. Зат. Ай, аяғым. Ох, болды. Не, неге өлмедім айтайын ба? Маған уровень керек, достар, уровень. Уровень керек маған сол үшін. Маған қазір мынандай тас жасау керек. Осындай. Жасау керек. Өйткені аналардың удары тимеу үшін. Ой! Не істедім? Киркамен алайық мынаны. Бүйтеміз де. Бүйтеміз. Мына жаққа келгендердің бәрін заттатамыз ғой. Заттарды қалай аласың деп айтқан шығарсыздар, сындырып алып аламыз. Мен қарным ашып жатыр. Мына жақтан алмамызды жеп алайықшы. Че там, житель? Мә, мына жақта просто көбейіп кеткен ғой. Адам житель. Не сатасың сен? Болмайтын зат. Бірақ маған құм керек қой. Бірақ оған менің изумрудым жоқ. Короче, ламалар. Маған керек емесіңдер, әш. Маған жүндерің керек. Үш, үш, үш. Болды. Ей! Ай! Кім атты маған? Қоры. Ат, сиыр ат. Шығып кеттіңдерші. Шошқа маған керек емес. Шошқа маған маңызы атқан жоқ. Маған тауық керек, достар. Тауық керек. Өйткені маған оларға семена беріп көбейту керек оларды. Ойбай, мен қай жаққа кеттім? Ей, ешкі. Сен барасың ана жаққа. Шығып кетейін. Отқалар. Әдемі, әдемі. Қане, Офтар. Келуші жиылашылдар жоқ па? Ойбай, ей! Қоры! Ай! О, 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 ох, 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 ох. Сәлем алейкум деді ғой. Бүйтейін де бар. Бүйтейінші, да, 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 мен дайын болуым керек. Қазір мен щитімді тағып алайын. Бит, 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 бит деген төбесін жабамыз. Кәне, Офтар. Ох. Сәлем алейкум. Бір ударда өлтіресің. Маған анандай керек. Маған ата алмайтын. Кәне, офтар. Түсеміз. Офтар жоқсыңдар ма? Оқтап алайын ба? Деп дейді. Маған сынайын деп жатқан лук те берді ғой. Базар жоқ. Кән қайсың? Бір атып құлатайын сендерді. Сынайын деп жатқанында. Мә, түн болып жатыр даже. Ах, кеттік. Дауыстарын естіп алдым, достар, құлаған дауысын естідім. Сіздерге естілмеуі мүмкін енді. Ал маған естілді. Кеттік, ұйықтаймыз өзіміздің жерімізге. Болды. Кеттік. Кән, жігіттер. Жам тұрған жігіттер. Қайсыңдар? Барсыңдар, қайсың барсыңдар? Ой. О, түсті, түсті, біреу түсті. О, опа. Міне. Киркамен сындырамыз. Артқа зытамыз. Ей! Достар, оралдық монтаждан. Ой, жай, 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 жай. Опа, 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 опа. Сәлем алейкум. Кән зомби. Сәлем алейкум. Болды. Достар, енді кешіріңіздер, не, креативтен алған үшін менің уже нервім шыдамады. Айтайын. Ой. Енді бәрін креативтен істеуге тура келді. Болмайды екен, достар. Заттарды ала алмайсың, достар. Ішке кіріп аласың, крипер салам алейкум деп шығады. Өлесің де қаласың. Ей! Мә. Достар, бұл видеода ұзақ болып кетіпті. Мен қарамаппын да. Енді креативтен жасаған үшін өкінемін. Бірақ аналар кейфер шығып қалса жаратты. Булыжниктің бәрін, маған бәрін жарып жібереді. И жының келмейді, не істейсің енді, достар. Енді осымен аяқтаймын. Сіздермен болған мен Кевердес. Келесінде көрсетемін. Көрсететін боламын. Келесінде, достар, мал фермасымен айналысамын. Сосын, содан кейін егінді де үлкейту керек екен. Және ағаш фермасын да үлкейту керек екен. Ал, достар, лайктарын басып тіркелің. Онда мен осымен аяқтаймын. Бүгінше осы, достар. Ал, достар, мен сіздермен болған мен Кевердес. Сау саламатта болыңыздар. Ал, пока. Сүй.